Кейінгізгі игілік балы телеқараушылар. Эфирді Қарашайшыркеш телерадиокомпанияның ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Еркін шахардың секер заводы өз құлығын баслады. Россиядың Язушылар Союзына яңы ағзалар түстілер. Ноғай Даусы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Атуова өз мерекесін белгілейді. Еркін шахар секер заводында бұйылғы әдетте іс әрекетлері басландылар. Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштов секер шуылдырдың бұйылғы оңысын секерге айландыруға бағысланған байрамшылау енді қатынасты. Ейін Еркін шахар секер заводында озды. Онда секер заводының басшысы Андрей Буклей секер шуылдыр өстіретін фермерлер қатынастылар. Еркін шахардың секер заводы тек бізім республикада тұл Саулай СКФ-ды енді игілердің бірісі деп саналады. Россияда ол үшінші орында алады. Заводта 500-ден артық адем құлық етеді. Шуылдырдан секер шығару ол еңіл болмаған құлық. Ем заводтың құлықшылары өз ұсталықларымен белгілі болғандар. Ең игі құлықшыларды Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштов разылық хатларымен белгіледі. Озған емада бізім телерадиокомпанияның пресс орталығында әлемет сыйлы адамдар болдылар. Бұл елгісінің себебі Россиядың Язушылар Союзына бізім республикадың яшаушылары кірділер. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Қуанышлы хабар, Россиядың Язушылар Союзына бізім ердеслеріміз кіргенлер. Ем сол күн Россия Язушылар Союзының басшылығының секретарі Олег Этлухов, Абаза бөліктің басшысы Лариса Шыбзухова, ем Ноғай бөліктің басшысы Иса Капаев Язушылар Союзының яңы ағзаларына шатлама хатларды ұзаттылар. Қуаныш қайғысыз болмайды. Озған елда бізім республикадың бірнеше халық язушылары, ем шайырлері Рамазан Керейтов, Белял Аппаев, Владимир Абитов, Светлана Шендрик-Переславцева дүниядан тайдылар. Ол бізім юртқа бек икон йойым деді өзінің кіріс сөзінде Олег Этлухов. Бүгін болса Язушылар Союзы яңы ағзаларман толысты. Абаза адабиятының ұсталары сыдырасына Муминат Гонова, Борис Бижанов, Марият Харатукова, Ноғай халқының адабиятына Тимур Джимакулов, орыс шайырлық ұсталар сырасына Евгения Черняева кірділер. Ноғай адабиат бөліктің басшысы Иса Капаев Тимур Джимакуловтың өнершілік ем үлмілік әрекетіне жоғары белгі береді. Иса Сөйнішмін бек белгілі игі күн, тағы бізім Язушылар сырасына, тағы бізім кеспілі елдасымыз кірді. Қайдай белгі берер едің оның өнершілігіне, оның мұны еткен ісінің мәнесіне? Ару сұрау, бізде әлбетте бұғын қуанышлығын, Язушылар бізде аз, секциямыз онсыз да бек азайды. Мұны озған елларда бізім халқы шайыры Жанболат Түркменов тайды бізден, Рамазан Хусинович Керейтов, енетлі болсынлар, олар көп не еткендер, көп етімісілер, адабиятта еткендер. Ну, не адабиат процесс барады. Бізге Язушылар керек, болма керектілер. Тимур Джимакулов, біз соға есбердік, секция есберді, секцияда сөйледік. Секцияда сөйлеген заманда со көтерісті бірдауазбен айттылар, ол болма керек деп. Не десең, оның кітабы Омар Хайям Ятауларын ентығы, ол өзі Ноғайшаға көшіріп еткен. Онан басқа адабиат нелер, мақалалар шығадылар газетадың бетлерінде. Ол онасын бей кон күш салып, көрімлі іс еткен, ол мұны едіге деген бізде ең тұқ шығатағында. Онда текстілерді әзірлеген, текстілерден басқа мақаласы да бар оның. Несі мұна тілмен әрекетлегені,
ондай адамдар бізде бек аз. Ол башка тилдерди биледи, шоо неде билимиде, оқу билимиде икон келисли. Ол эм илмиғлушы деп те айтпау керек, эм язушы. Мында ол бізде шайыр, переводчик, көшіруші. Сол немен, сол направлениемен мына союз писательге алынған. Он көргенде де, икон бұруды нетпеді. Он затын көргенде, документлерін қарағанда, нау сізде бек әзірленген язушы деділер. Сол незат біз халқымызды нетін келеді мен, алғыслағым келеді, құтылағым келеді, мұна не бізде адабиятта яңылық бар екеніне. И неді Тимурды өзін, Жумакулов Тимурды алғыслаймын, алыда көп құлық, көп құлық, ол құлықлардан ол қорқпайды. Этик. Этигіне біз бірде шекленмейміз. Сауларин оғай халқтың атынан біз Тимур Жумакуловты, оның кеспілік ұсталығының йоғары белгісімен құтлаймыз, ем алдыда бейік етімсілер йораймыз. Біздің қонақ дейін кезуілі рубрикада Черкес қаладың 5-ші гимназиядың Эммилет школы интернатының ноғай тіл ем адабиет бойынша оқытушысы Джульетта Бештауова. Ноғай тілді сақылау өткір мәселе ақында ол біздің журналист Рамбят Кукаваман бөлісті. Джулетта Келдимиратовна, мені сол баяғы ноғай тілдің өрленуі, оны сақылау бетінде мені қала мектеплерінде сақылау ақында айтқанда, Черкес қаласында әлілер қайдай, қайғадыр бала ноғай тілінде ноғай дерсілерін оқылайды, білім алады. Сізде хабарыңыз бар ма? Біздің қаладағы мектеплерде ноғай балалар бар. Но әрбір тілдегінде ол өзіміздің икон проблемамыз бар, балаларымыз сөйлемейділер. Бар балаларымыз ару аңлайтан балаларымыз да бар. Ауылларға, мені язда ауылға кетеділер. Онда авайларман, атайларман ноғайша сөйлеген балалар белгілі болып көрініп тұрадылар. Мені навала ноғайша сөйлеп білет деп айтамыз. Но онадай балаларымыз аз. Балаларға тілейміз, книгалар да берем, кітаплар да береміз, оқыңыз таға деп, язда оқыңыз, біліңіз сон оғай тілімізді, мұтпаңыз, өзімізді аз боламыз, сон оғай тілді біліңіз та деп, икон сонадай сорау саламыз балаларымызға. Оннан мектеплерде ноғайша сөйлемегі нетеміз. Ноғайша сөйлейміз мектепте, әрбір дерісімізде орыс тілді, кірістпеге аз кірістеміз орыс сөздерді. Сон үшін балаларымызды сүйеміз ноғай тілдерді білселер деп. Қайдан білейм мен, біз көп мероприятиелерді озғарамыз. Міне, елдің соңында озған ел икон мероприятия еттік ноғай тілдің ақында. Икон конкурсар озғардық. Соның ішінде балаларды әше көтереміз. Балаларға тілді біліңіз деп бір икон ярдам етеміз демей болақ біз сол конкурсларымен бірге. Черкес қаладың неше мектебінде ноғай тіл ем әдебиет дерсілер берілінеді? Бізде міне сөйлегөшкім 4 мектепте үйренеді әнеділер. Міне тінеуін яңы 3-ші мектепте ноғайша икон сәтлер ашқанлар деп естік. Сонда оқытушымызда бар. Соға икон көкрогымызда әше икон етіп ашамыз, тағы да бір школымыз ашылды деп. Ендігісі икон сорау тұрады 16-ші, 18-ші мектеплерде де. Балалар бар, білеміз балалар бар екен. Сонда да ашпаға деп икон тілек салақ боламыз. Джулетта Келдимиратовна, өз әрекетіңіз айтқанда, мен біліп сіз 2 мектепте 5-ші, Черкес қаладың 5-ші гимназиясында ем. Мүллет школа интернатының балаларын ноғай тілінде оқытасыз. Солды да, сол мектептілерде әлілер қайдай. Ноғай тілін үйренетін балалар сүйіп келеділерім дерсілерге. Олардың мына тілге тартылуын сіз сезесіз бе? Қайтып ұянпас жалсыз. Маға интернатта ноғай тіл ашылған барып қараңыз методистсізді деген заманда мен шауып бардым сонда. Шауып барған мәнесі ауылларман интернат, ауылдың балаларман программасымен бір болып оқиды. Сон үшін бардым,
барған үшін со балалар, ауылдағы балалар да орысша сөйлейділер. Көп балалар орысша сөйлейділер. Міне интернатқа келген балаларымды аңлайдылар. Аңлауын көтересті аңлайдылар, но көп бала сөйле алмайды оғайша. Олар ауылдардан келеділер, ауылдағыларға да үйкон тілек сағым келеді. Авайлар да болсын, атайлар да болсын, сөйле орысша сөйлейділер балаларыман. Солар ноғайша сөйлесе өрекенлер балаларыман. Сөйлеме сөйлерді балалар аңляқлар заттын ақында екенде, несе екенде. Еркін қалқ ауылының орта мектебінің директоры болып, Мадина Джауғайтарана Дүрменова салынған. Біз мектепке барып, яңы етекшімен таныстық. Мадина Джауатаровна Иркин халк алында туып өскен, сосы мектепте оқыған емінді көп еллар қылық еткен. Соның үшін оның алдында бек көп егі үмітлер, сүйген оқытушылар коллективі оға деме өтер деп сенеді. Мен авам, ақам, простой рабочийлар деп айтпа боляқ. Сахалный заводта қылық еткенлер. Кішкелей, мүне балалай, көп балалар сөйтіп ойнай орылар. Школ ойнап, қасымызда елдастар қызлар болып, нер болып. Кішкелей со почему-то именно школ даволяқ порман деп неткен бөрім аше. 8 класты оқытылғаннан соң Черкесский педучилищеге түстім. 4 ел сонда оқып болып. Өзім мен мында школға келдім. Басында пионер вожатый болып. Но со ел енді бір класс, первый класс ашылды, и Галина Мусовна, о заманда Галина Мусовна, и дальше была Тукова Касиева, мені со первый класс қасалды оқытушы етіп. И вот со бірінші класты оқып келіп, оннан үшінші класты бітіргеннен соң Северге кеттім аше, біраз елден артық сонда болдым. Оннан та қайттым школымға. Со класты, уже пятый класты, дөртінші класстан соң пятый класс етіп алып, етекшісі классный руководитель болып бардым. Со класспан 11 классқа шейін. Маға енте бір класты берген елдер, со бірінші выпускым бір ісі көремен орды, сөйлешейін орда маға бекінет елдер Джауғайтаровна деп. 31 августынден мұне мұнда школдамын, өзім родной коллективімге қайтып келгемін. Родной школыма келгенмен аше көп мұратларым бар. Мұратларым бар. Білемін көп көбіншесі міне сөйлеу қолға тетанлары бірге қолға еткеміз. Олар мені поддерживаты етекте білемін. Емді айтқанлар. Сол қадейін нелер саламызды. Школымызды көтермеге, престижін көтермеге. Качество знаниесін улучшить етпеге дейін бе. Сөйлегі заманда тербиялау яқтан да бек икон манелі не бізім қалымыздың етекшілері білесіз нетелер. Рабочая программа воспитания деп. О яқтан бек қаралма керек деп білемен. Планларымыз көп. Ата-аналарын демеуімен, коллегаларымын демеуімен. Со салынатан мұратларымызға мен етеріміз деп білемен. Сау бол, өзің қайда дерістер тарих. Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті, Ноғай Даусы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Атуова бірнеше күнін өз мерекесін белгілейік. Түн өнлерді Алтынай Юныс қызы Сочи қаласында 25-ші журналистер союзының иылысында болып келді. Бұл о 25-ші керем жиылған ондай форум, уже 25 ел сайын Салой Россиядың журналистлері сонда Сочиде жиылып, сондай форум бірімадың арасында озғарадылар. Сен дұрыс айтасың, онда әкетіп өзіңнің газетаңды көрсетесің, баспа амаламаңды. Міне нәдей баспа амалам бар, мынадей тіл бар, мынадей халық бар деп көрсетесің. Онда төгірек столлар болады әнелер. Онда сен айтасың өзіңнің газетің тарихың ақында, құлғың ақында, қайды құлықлар, қайды яңылықлар етесің. Басқаларды тыңлайсың. Басқаларды тыңлап аласың өзіңге, оннан да бір керекті затларды тыңлап.
Көп белгілі журналистлер келедір. Міне, Найылда да бек көп журналистлер негедесіне юбилейный деп мерекелі форум болған 25-ші. Көп белгілі адамдар болғандар. Ну, міне, министр иностранных дел Лавров, онан баслап, белгілі журналистлер, телеведущийлар, газетан редакторлары, соларман региональный ту Москвадан, неден де басқа қыралардан бас акере шақыратанлар онда. Сол үшін соларман кеңесіп, көріп, ол көп зат икон яңылықлар алып келесін, и өзің құлыңға оны нетпеге шалсасын. Алтынай Атуоламан толы кеңесуді бізім кешкі эфирде қараңыз. Иркін шахар поселогының яшаушысы Зухра Жантимирова екі қолы екі алтын деп айланатан айқысқаяқлардың бірсі. Өнерлі қатынман Рабиат Кулкова танысты. Ярасықты ендіруші дейділер халқта Зухра Жантимировадай қолы ұста адамға. Үш елден бербетін ясқысқаяқлы көңіліне әмкейфіне яқын болған іспенкарлейді. Өнершілі қатын изалоннан ақыр түрлі икон бейік шешекейлер ем гүллер ясайды. Бо құлықты тапшыруға шыдамлық керек, ем тәрліген ісіңді сүймеге керек, дейді Зухра. 2016 жылда Ставропольда больницада ятқаным. Маразым икон, заман көп, құлық йоқ, и затетесін интернет. Анда қарай-қарай келіп, бір икон қарашы шекелі көрдім. Ойландым заттан етілгенде кенау. Аңладым, нау қол құлық. Қызық сынып заттан етілгенде, қайтып етілгенде, YouTube-тан мастер-классыла қарап, сонуға үйреніп басладым. Материал көп деп көп йоқ. Көп адам йоқ етілген, материалға спроста йоқ. Сонуға материалда черкескейді аз. Москвадан заказывать етіп басладым. Бүгінгі дәрі Москвадан заказывать етімен материал. Сүйгін ісімен Зухра көпсінші үй үслерін бітіріп, балалар ұйқыға кетсе кешелеп кәрлейді. Әлі бірерді қалай таң атқанында білмей қаламын, дейді ол. Заман кеште. Бала ұқылайды. Бұған құлығың таусасын. Сауытың асын нең таусады. Тынышымға ұлтырып, құлығым әтеме. Байым айтатан. Кеште ұқылата, біраз солыта, десе айтаман, наумен солуым. Мен шешеке етіп солыма. Телевизор құлы атып тұрады бастайына. Телевизорге қарамайма, просто бір зат сөйлеп тұрса, как бір адам қатымда болғандай көремі. На шешекеге есім кететті, сонба солыма. Бір заманға қарасаң, таң атқанына да қарайма. Шешеке етпеге қолыңы құлығын сүймеге керек, шыдамлық керек. Бүгінгі күнде Зухра Жантимирова сұлып иған ұстасы деп танылған. Оның шешекейлерін тек Ресейде туыл, басқа тыс үкіметлердің әдемлері де көз салып аладылар. Айтпаға Зухра мүлеті бойынша қарашай. Бақты еллары оны Ноғай еліне әкелген. Бірінші еллада біраз қиын еді. Басқа юрт, басқа миллет. Өзімі үчкекенім не сүйетанма. Қарадаш қауымы сағына таным. Байым тыйыншылы, қайнанам тыйыншылы. Сонба нете-нете яшай-яшай үрелдім. Байым ба ару яшай біз. Үш бала. Милет ару милет, тынш милет. Сүйеме милет не, баламы милеті. Қадарда ару боса, икон боса, сүйеме. Рабиат Кулкова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Биылдың бірінші кесегі белгілі ерші композитор, Ноғай драма театрының актрисасы Майя Рамазанова бек оңысылы болды. Ол Ноғайлар яшайтан икон қалаларда, яңы Уренгойда, Федоровский поселогында концертлер берді. Бірнеше яңы ерда яздырды. Былтыр 75 йыллық еңгу йылына проект әзірленген еді. Бізім Ноғай тілінде қауға заманда ерланған ерларды. Со проект Яңғы Уренгойда
бірінші не алды, грант алды. Ем бил ковидтен сеуп болмады. Бил кокола айында, со айдын соңында Уренгойға барып, со проекты атқардық. Проекты қатнасты көп мүлетлер, Уренгойда яшайтан, басынан айтпасан, местный национальный культурный автономия ноғай эл, ноғайлардың со Уренгойда. Олар со грантты еңділер, ем қатнаспаға со концертта шақырдылар басқа мүлетлерді де. Бегикон ярдам етті администрация, Яңғы Уренгойдың басшысы Воронов, ем қатнаслар, құмықлар да, чувашлар да, башкерлер, қайдан білейм, нелер, неніцлар да болды, ноғайлар болдылар, бір 6-7 милет болды. Бегикон манелі концерт болды, со Бегикон концерт озды. Со концерттің соңында Яңғы Уренгойдың басшысы Андрей Воронов икон манелі қағытлар берді, разылығын беріп, маға сылатты, о қағытты, онысын Роза Исмаиловна Байысоваға, о Яңғы Уренгойда сонда ноғай елдің председателінің заместителі болып етеді, Хайырбек Алакаевқа да сылатты. Онан соң Яңғы ноғай елдің қағытларын, разылығын бір 70 адемге неттілер, сауға етіп берділер аше. Майя Рамазанованың жолығымызды, яңы ерді клипті бізім кешкі эфирде қарама боласыз. Балы қараушылар, мен болсам бізім хабарлардың соңына келділер, мен де сізмен аманласамын. Алдыда бүгінгі күн әлі ақында білдіруді қараңыз. Бүгін дүйсенбі 42 айының 27-сінде. Қарашай Шеркеш Республикада күн салқын, ямғырлы. Күндіз ауа 13 градус болайық. Кеште 11 градусқа дейін төмінлейік. Черкес қаласында күндіз ауа 13 градус, кеште 11 градус болайық. Ноғай районында күндіз 13 градус, кеште 11 градус болайық.